Алматыда қарқынды іске асып жатқан жаңа Алматы бағдарламасы тұрғындардың жайлы өмір сүруіне мүмкіндік жасамақ. Бұл бағытта шаһар әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмаларымен ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Бірнеше өзен арнасы жаңартылып, заманауи саябақтар пайдалануға берілді. Екі жыл бұрын қабылданған жасыл Алматы бағдарламасы қаланы жасыл желекке орап, демалыс пен серуенге қолайлы орындарды көбейтуді көздейді. Мәселен, кіші Алматы өзені бойындағы жаяу жүргіншілер жолы толық жөндеуден өтті. Аумаққа 5000-ға жуық ағаш отырғызылып, су арнасын нығайту жұмыстары аяқталды. Сонымен қатар, қазіргі таңда Достық және 28 Панфиловшы саябағын қосқанда үш қоғамдық нысанның жұмыстары аяқталып, пайдалануға берілді. Алатау ауданының Қарасу ықшам ауданында да тұрғындардың демалу үшін арнайы бақ ашылып, ел игілігіне берілді. Жоспар бойынша Тұңғыш президент саябағы мен Сайран көлінің арасын жалғайтын жасыл желекті аллея жасау көзделген. Мамандардың пікірінше, бұл жермен бір уақытта 15 мыңдай адам серуендей алады. Сонымен қатар қала бойынша 300 үйге абаттандыру жұмыстары жалғасуда. Мұнда да жаяу жүргіншілер жол төселіп, ағаштар егілмек. Есентай өзенінің бойы, Тіксай өзенінің бойы және осы өзіміз тұрған осы Жарбұлақ өзенінің бойында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жылдың аяғына шейін жұмыстар аяқталады. Проблемасы бар арықта, арық жүйелері бойынша 376 километр арық жүйесі жөндеуге беріледі. Қазіргі уақытта жаңа конкурстық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әр жоба тұрғындардың қалауы ескеріле отырып әзірленген. Жалпы шаһар бойынша 20 гүлзар мен 2 саябақ жөнделмек. 7 жаяу жүргіншілер жолы жаңартылып, 5 өзен жағалауы абаттандырылмақ. Ел игілігіне берілетін нысандардың жалпы аумағы 284 гектарды құрап отыр. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Ерболат Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.